саламатсыздар ма? Біз өткен сабақта Ғизатовтың әнін «Біз өмірдің гүлімізді» үйрендік. Ендігіз осы сабағымызда әннің сөзін бірге айтып, жаттайтын боламыз. Өткен сабақта берілген үй тапсырмасын бірге бәріміз қайталап, әннің әуенін еске түсіріп алайық. Кеттік. До, соль. Қоямыз. Саусақтарымыз, сол қолдың саусақтары шашырап кетпеуі керек. Біркелкі тізбектеліп, иық орнында, шынтақ орнында бас бармақ мойнынан асып кетпеу керек. Осы ережелерді естен шығармаймыз. Кеттік. Бірге, екіге, бірге, екіге. Бұл әніміздің бірінші жолы, енді екінші жолы. Бірге, екіге, бірге, екіге. Бұл әніміздің екінші жолы, енді үшінші жолы. Бірге, екіге, бірге, екіге, бірге, екіге, бірге, екіге. Міне, әніміздің әуенін осылай қайталадық. Енді жылдам ырғақпен ойнап көрейік. Ішімізден міндетті түрде санап отырамыз. Неліктен іштен санаймыз деп айттым? Себебі әуенімізді есту үшін іштен санаған ыңғайлы. Бірақ бастапқыда жанандай сыртқа шығарып санағандарымыз да дұрыс. Енді әу демейтін қазақ жоқ демекші, сөзін бірге айтайық. Бірақ кез келген ән бастамас бұрын әншілерімізде де бір әннің бастамас ретінде кідіріс болады. Сол сияқты біз де қазір осы әніміздің басына өзімізге шағын кіріспе істеп аламыз. Ол кіріспені біз қалай істейміз? Төртінші әніміздің төртінші жолы, яғни жалғыз қағыстармен жаңа қайталанатын төртінші жолын біз тартып өзімізге кіріспе етеміз. Ол былай болады. Түсінікті ма? Тағы да бір рет қайталаймыз. Енді әніміздің бірінші жолын үйренеміз. Бірінші шумақтың бірінші жолы. Зеңгір көктем нұрын төккен ортақ біздің күніміз. Енді екінші жолын айтамыз. Жайнап өскен жайдары өскен біз өмірдің гүліміз. Енді бұл біздің әніміздің бірінші шумағы болатын. Енді екінші шумағында дәл осы әуен арқылы тек сөздері әртүрлі. Екінші шумақ. Балдостыққа, жолдастыққа шақырады әніміз. Тыныштықта, нұр құшақта бақытымыз бәріміз. Міне, әніміз осылай аяқталады. Бірақ үйде тартқан кезде саусақтарымыз шашыраңқы болып кетпеу керек, соны қадағалаймыз. Міне, бір келкі тізбектеліп тұруы керек. Енді жаңағы әніміздің сөзіне кішкене ырғағымызды тездетіп, бірге айтып көрейік. Жаңағы бір ырғақты сақтау үшін жаңағы бірге, екіге деп санағанымызды біз әннің сөзі арқылы санап отырамыз. Кеттік. Сәл жылдам ырғақпен айтамыз. Кіріспемізді ұмытпаймыз. Зеңгір көктем нұрын төккен ор
үшінші шумақ. Балдостыққа, жолдастыққа шақырады әніміз. Тыныштықта, нұр құшақта бақытымыз бәріміз. Әнге, жаңағы әуенге сөз қосып айту адамның есте сақтау қабілетінде, ойлау қабілетінде дамытады. Сол үшін сөзін қосып та айтсаңыз өздеріңіз үшін пайдалы болмақ. Сөзсіз де айтсаңыздар болады. Енді сіздерге үйге тапсырма. Осы әуенін бөлек, сөзін бөлек, сосын екеуін бірге қосып, сөзімен бірге айтуды дағдыланыңыздар. Жатқа. Сау болыңыздар.